Шымкенттік көпбалалы аналар 4 күннен бері қала әкімімен кездесе алмай әуреге түстік дейді. Айтуларынша, таңның атысы күннің батысымен қала басшысын табалдырықта отырып күтіп жүр екен. Әкім болғанына бір ай ғана болған Ерлан Айтаханов бізді қабылдауға құлықсыз дейді олар. Әкімді 4 күн кіре берісте күттік деген аналардың айқайы. Төзімі таусылған олар осы жолы күзеттен күшпен өтуге тырысты. Көппалалы аналар екі мәселені әкімге жеткізе алмай әуре. Бірі шартты атауда әлеуметтік көмекті ала алмай жүрсе, енді бірі басыбайлы баспанаға қол жеткізе алмай әлекпіз дейді. Көп жылдан бері кезек күтіп шыдамы таусылған әйелдер тіпті жылап та жіберді. Бес балам бар, қазір күнге дейін мен дасықпор, әлі күнге дейін өзіме баспана алған жоқпын. Мен уақытша үйде отырмын, жарайды. Мен не үшін бұны көтеріп жатырмын бұл мәселені. Менен кейін детдомда оқыған балалар алсыншы үйді. Тұрғын үй мәселесіндегі түрлі түйткілдерді алғашында Әл-Фараби ауданының әкіміне жеткіздік дейді аналар. Бірақ аудан басшысы түк бітірмеген соң қала әкімінің қабылдауына тамыз айының басында жазылып қойғанбыз деп отыр. Бәрі қазіргі таңда уақытша пәтермен қамтылған. Кезек енді өзінің кезек келген пәтерлерді тоқы кезек ретімен аналады. Аналардың өздері аталған басқарма өкілдерінің алдына талай бардық, бірақ нәтиже жоқ. Сондықтан біздің мәселемізді әкімнен басқа ешкім шешіп бере алмайды деп отыр. Көппалалы аналардың талабын тыңдауға қала әкімі Ерлан Айтаханов та және оның орынбасары Ербол Садыр да кездесуге шықпады. Дегенмен жиналған әйелдер қауымы шаһар басшысы қабылдамайынша қайтпаймыз деп бел буып отыр. Мақсат Жақсыбайұлы, Роман Пірімқұлов, Информбюро, Шымкент. Ең маңызды жаңалықтардан хабардар болыңыз. Жаңа бейне жазбаларды өткізіп алмау үшін YouTube-тағы арнамызға жазылып, лүпіл қойып, қоңырауды басыңыз.